Соңғы екі күн бойы еліміздің басым бөлігінде жаңбыр жауып тұр. Бірақ ауа райын болжаушылар мереке күндері бас қалада күн біршама жылынады деп отыр. Шілденің төрті ауаның температурасы түнде 10-12 градус болып, жаңбыр жауатынын айтады. Ал күндіз 23-25 градусқа дейін көтеріледі. Сенбі күні көшпелі бұлт шығып, түнделетіп жаңбыр жауы ықтимал. Күндіз 25 градусқа дейін суы мүмкін. Мереке күндері жылы болғанымен ауа райы жаңбырлы болады деп күтілуде. Ал мереке күні 6 шілде күні ауаның температурасы түнде 15-17, күндіз 30-32 градус жылы болады, аздаған жаңбыр жауады, найзағай болады.